Ануар Исмаил атындағы кәсіпті колледжінің медицина пән бірлестігінің оқытушысы Бекулиева Сана. Бүгінгі WorldSkills чемпионаты медициналық және әлеуметтік күтім көрсету құзыреттілігі бойынша медиа сабағымызды ашық деп жариялаймыз. Бүгінгі сабақ тақырыбы медициналық ұйымда немесе ауруханада науқасқа күтім көрсету және оны үйрету. Яғни үшінші курс медбике тобының студенті Скендирова Нұргүл ауруханадағы науқасқа күтім көрсетеді және оны үйрететін болады. Мен сіздің бүгінгі қараушы медбикеңіз боламын. Аты жөнім Скендирова Нұргүл. Сіздің жаныңызға үстелмен отырсам бола ма? Тағы бір ретте саламатсыз ба? Сіздің аты жөніңізді білсем бола ма? Қатырақ айтшырес ба? Қамбайды не? Махкамбаева Диара, сізбен танысқаным өте қуаныштымын. Сізге қоятын бір-екі сұрақтар бар. Сіздің көңіл күйіңіз қалай? Ішіңіз ауырып жатқан жоқ па? Мазаңыз жоқ па? Бәрі жақсы болсын. Керемет. Келесі сұрағым. Сіз соңғы үш айда құлаған жағдайыңыз болды. Ал енді келесі сұрағым, сіз қай денеңізден қандай ауыртпашылық көріп тұрсыз? Мен қазір маңдайым сол ауырты және тізеңге жарым. Маңдайыңызды қалай соғып алған едіңіз? Сіздің жасыңыз нешеде? 26 жас. Күйеуіңіз бар ма? Бала шағаларыңыз? Махкамбаева Диара, сізді Диара деп атай берсем бола ма? Диара, мен өзімнің түсінген бойынша, сіз 56-дасыз, және де күйеуіңіз бар, балаларыңыз да бар. Балаларыңыз бөлек тұрады. Одан басқа, сіз ваннада құлаған себептен біз стационарға келіп тұрсыз, маңдайыңызды ұрып алғансыз, және де тізеңізде жараңыз бар. Сіз бізге неврологияға қашан келгенсіз? 5 күн бұрын келгенсіз. Өте жақсы. Келесі сұрағым, сіз жүруіңіз қалай, сізге ыңғайлы ма? Әлде уақытын көпсі сіз төсек орында жатасыз ба? Жүруіңіз жақсы. Сол деп қана зембегі жарап, жүріп жатқан кезде ауырсынуы болатын болса, сіз ходунок, балдақ, коляска, солармен жүре аласыз ба? Қолданасыз ба? Үйіңізде бар ма? Жиһаздарымды қолданамын. Жиһаздарымды ұстап жүремін. Сіз маған үйрете аласыз ба? Әрине де мен сізге балдақпен жүруді үйрете аламын, бірақ та оны мен дәрігердің нұсқаулығын орындап болған соң, және де сіздің физиологиялық қалпыңызды өлшеп болған соң ғана үйретемін. Сіз осымен келісесіз ба? Өте жақсы. Диара, сіз маңдайыңыз бен тізеңізден бөлек ешқандай шағымдарыңыз жоқ па, ауруларыңыз? Өте жақсы, ондай болатын болса. Ендеше, сіздің рұқсатыңызбен мен қолымды залалсыздандырып келейін. Ол
залалсыздандыруу сиздин артериялык кан кысымыңызды, температураңызды өлчөө үчүн кажет. Беш минуттан кийин сизге кайтып ораламыз, карсы эмес ба? Эмнеше кичине демалып алыңыз, мен азыр сизге ораламын. Жарай, мен сізге қайтып оралдым. Мен алдымен сіздің артериялық қан қысымыңызды өлшейтін боламын. Сіз өзіңіздің артериялық қан қысымыңыздың нормасы қандай екенін білесіз ба? 120/80. Сіздің басыңыз айналып жүрген жоқ па? Жарайды, бүгін біздің асханамыздағы тамақтар сізге ұнады ма? Иә. Ауа райы қалай сізге бүгінгі? Өте жақсы. Сізге ешқандай мазаңыз жоқ па? Егер де сізді бір ауыртпашылық алаңдататын болса, шағымдарыңыз бар болатын болса, маған айтыңыз, мен сізге көмектесемін. Сіздің артериялық қан қысымыңыз қалыпты жағдайда 120/80 өте жақсы.
сізге тағы бір сұрақ қоя салайын. Сіздің соңғы кездері ұйқыңыз қалай? Көп ұйықтайсыз ба, әлде аз ұйықтайсыз ба? Кофе, шай ішесіз ба? Шай. Ал енді мен сіздің температураңызды өлшейтін боламын. Ең алдымен екі қолыңызды жоғарыға көтеріңіз, мен сіздің қолқы қалтарыңызды көріп шығайын. Өте жақсы, ешқандай ес және де суларын көріп тұрған жоқ. Мен құрғақ мақтамен түсіпте салайын. Сіздің температураңызды өлшеп отырғанда, мен сіздің тамыр соғыңызды өлшейтін боламын. Енді сіздің тамыр соғыңызды екінші қалыппен өлшейтін боламын. Кеудеңізге қоясыз қолыңызды. Қосыңыз. Сәра, мен сіздің тамыр соғыңызды өлшеп болдым, одан бөлек сіздің тыныс алуыңызды да өлшедім. Егер де мен сізге тыныс алуыңызды өлшеп жатырмын деген арада, сіз тыныс алуыңыз жедел немесе баяу болып ауыс кететін еді. Бәрі қалыпты жағдайда. Енді сіздің температураңызды көремін. 36-да 6 градус болып тұр, бұл да өте қалыпты жағдай. Сәра, мен сіздің физиологиялық қалпыңызды өлшеп болдым. Сіздің маған айтатын ешқандай шағымдарыңыз жоқ па? Төсек ауыстыру деген сияқты, шөлдеп тұрған жоқсыз ба? Ендеше, сіздің рұқсатыңызбен мен дәрігердің нұсқаулығын көріп, нұсқаулығын орындайтын боламын. Мен кішкене күте тұрыңыз. Сәра, мен сізге қайтадан оралдым. Дәрігердің нұсқаулығында сіздің тізеңіздегі жараны тану туралы жазылған. Сіз қарсы болмайсыз ба? Ендеше мен күте тұрмыз, мен керек заттарды алып келем және де залын сыздандырам.
Яра, келес сұрағым, сіздің қай тізеңіз жарылды? Қолыңызды көтеріңіз. Сүре берсеңіз болады. Мен қазір сіздің аяғыңыздың астыңызға төсегішті төсеймін. Кішкене көтеріп жүріңіз. Сіздің бұрынғы таңғышыңызды ауыстыратын боламын. Сүрелденген қолғаптарды киіп болды. Келесі бізде ең алдымен мен спектелген мақталармен сіздің жараңызды сүртіп шығамын, сыртынан астыға қарай, және де айналасымен шеткі жақтарын. Келесі бізде ол келесі мақтана перекеспен алып аламыз. Келесі бізде май сіздің жараңызда тезірек жазылып кету үшін арналған. Осында таяқшаға жағып жараға жағуға болады, немесе жараға жағып таяқшамен шағуға. Сіздің жараңыздың үстіңізге екі таңғышты қоямын, және де бетпен орай бастаймын. Фиксация, және де аяғыңызды кішкене көтере тұрыңыз. Сізге ыңғайсыз емес па?
түсіре берсеңіз болады. Енді келесі қашы мен Марлен кесем. Енді кішкене көтере тұрыңыз, тізеңізді. Мен пеленканы аламын. Қайтып түсіре берсеңіз болады. Зара, мен сіздің аяғыңызды танып болдым. Енді заттарды орындарды көтере керек. Сіз мен кішкене тағы да көтере тұрыңыз. Сіз қазір оралам. Диара, мен сізге қайтып оралдым. Сіз жаурап отырған жоқсыз ба? Осыған қайдым ба сізге? Сіз жата беріз ба, де отырғызайын ба сізге? Сізге дәрігер нұсқаулығы бойынша диеталарды сақтау керек. Диета демекші, сіз жақын арада біздің ауруханадан шықпақшысыз. Сол себепті сізге балдақпен жүруді үйрететін болам, және де дәрігердің нұсқаулықтарын айта кетейін. Дәрігердің нұсқаулығы бойынша, сіз күніне 1,5-2 литр су ішуіңіз керек, сіз сүтті тағамдарды, творог деген сияқты. Және де етті, витаминді, дәнді дақылдар, тамақтарды жеуіңіз керек. Сіз өзіңіздің иммунитетіңіз қалпына келу үшін. Және де одан басқа ешқандай шағымдарыңыз жоқ па? Егер де сіздің шағымдарыңыз бар болатын болса, мен өзімнің орнымда боламын. Қазір сізге балдақты алып келемін. Тұрғызайын ба? Отырғызып. Қаласаңыз, мен сіздің жастығыңызды көтер жүрсен болады. Thank you.
Осылай ұңғайлым әлде тағы көбейтейін ба? Жарайды. Ендеше, Диара, қазір мен сізге балдақпен жүру туралы түсіндірмей тұрып, бірінші бөліктерін айта кетемін. Бұл қосымша бөлігі балдақтың ұстағышы, батырмасы. Батырмасын өзіңіздің бойыңызға сәйкес ұзартып, немесе қысқартасыз. Және де ұшында резинкелі ұшы болады, ол сіздің тайкеттес үшін арналған. Қазір балдақ маған кішкене бейік болған соң, астын ұстаймыз, резинкелі ұшы жақтан батырман бастырып, түрде итереміз. Енді балдақ кішкене қысқарды. Сіздің 10 аяғыңыз жаралы болған соң, оған ауыртпалық түсірмеуіңіз керексіз. Ең алдымен балдақпен қоясыз, аяғыңыз бос талынады. Жүрген кезекте сол аяғыңызды қойып жібересіз, осылай. Сізге бәрі түсінікті ма? Ендеше түсінікті болатын болса, бөліктерін және де жүру туралы қайталау жеріңіз керексіз. Бұл бізде батырмасы және де тайып кезбес үшін резинкесі. Өте дұрыс. Және де қосымша бөлікшесі ол сіздің шынтағыңызға қарай қойылады. Өзіңіздің ұңғайлық үшін. Жек көреміз ба? Кішкене күте тұрыңыз, мен сізге бахила беремін. Аяғымызды шықпай өрсенде болады. Бірінші балдақпен басасыз, тым үлкен болып қалды жолыңыз. Ауырлықты он аяғыңызға көп қоймайсыз, бос ұстай бересіз, өте жарайсыз. Сіз тез үйреніп аласыз. Бұрылу туралы бірінші балдақпен шетке бұрыласыз, мен сізді қысқарып тұрайын. Басыңыз айналып жатқан жоқ па? Үсегіңізге бұрылып отыра берсеңіз болады. Сізге бәрі түсінікті болма? Түсініксіз жерлер болған жоқ па? Сіз отыра берсеңіз болады. Немесе жатасыз ба? Жоқ, отыра берсеңіз. Бізде осындай шкала, ауырлық шкаласы болды. Сіздің аяғыңызды танып болдым. Таңған аяғыңыз ешқандай ауыртпашылық сезімі жоқ па? Ауыртпашылық сезімін сандар бойынша немесе қолыңызбен осы эмоцияларды көрсетсеңіз болады. Нөл деген ауру жоқ, және де кіші ауру, орташа. Ортадан жоғары, ары қарай кете береді. Ешқандай ауырлық жоқ, өте керемет. Сізге дәрігердің нұсқаулары бойынша, кеңестер бойынша, сіз жақын арада үйіңізге қайтатын боласыз. Үйіңізге қайтқан соң, сіз үйіңізде сіздің күйеуіңіз бар. Егер де қиын жақтай болып қалатын болса, мысалы ретінде ваннада, сіз ваннада құлаған соң кішігірім қауіп бар. Сол үшін ваннан есігін құлтап қоймайсыз.
егер де бірдене керек болатын болса, келіңізді шақырсаңыз болады. Және де ванада бет қолыңызды жуатқан кезде, үстелге орындыққа отырып жуған жөн. Сосын келесі кезекте бізде тағамдар, диетаға көшкенде көбірек балықты тағамдар жеген жөн. Ақ түсті ет, оған тауық пен балық еті жатады. Және де сүтті тағамдар, сүт, ірімшік, қаймақ деген сияқты өсімдік майлар ретінде сіз жаңғақты жесеңіз болады. Одан басқа көкөніс, жеміс жидектер, және де күріш, дәнді дақылдар деген қарақұмық, макаронды тағамдар. Бәрі сізге түсінікті ма? Иә, түсінікті. Өзіңіздің түсінгеніңізді қайталай аласыз ба? Иә, ақ ет, сүтті тағамдар, макарондан жетті. Өте дұрыс. Және де үйіңізге барғанда сіздің аймағыңызда аймақ қараушы медбике болады. Егер де шағымдарыңыз болатын болса, сол аймақтық медбикеге жолықсаңыз болады. Сізде ешқандай шағымдарыңыз жоқ па қазір? Жоқ, қазір барлығы жақсы. Ендеше мен өзімнің орныма барамын, документтерді толтырам сіздің қызыл қағаңыз бойынша. Егер де бірдеңе керек болатын болса, кез келген уақытта шақырсаңыз болады. Сіз жатасыз ба әлде отыра бересіз бе осылай қалып? Ендеше мен өз орныма барамын. Диара, мен өзімнің құжаттарды толтырып болдым. Сізді ешкім алып кетпей ма? Иә, енем келе. Ініңіз келе ма? Өте жақсы. Алып кететін болса, ол сізді алып кететін болса, менен ешқандай көмек керек емес па? Заттарыңызды жинап беру деген? Жоқ, керек емес па? Ендеше, қош сау болыңыз. Сіздің жазылып кетуіңізге тілектеспін. Бүгінгі Нұргүлдің айтылған сабақтарым және орындалған критерийлер бойынша бағалайтын болсақ, жұмысты ұйымдастыру және басқаруына, қарым-қатынас және тұлғалық қатынастарына, мәселелерді шешудегі инновациялық және креативтер бойынша үшеуін қоса отырып 40 балл қоям. Және пациенттермен қажетті жұмыстарды бағалау және жоспарлау бойынша 20 балл. Пациентпен жұмысты ұйымдастыру және жүргізу бойынша 20 балл, жалпы 80, және пациентпен жұмысты бағалау, яғни соңында қорытындылау, науқасқа болған жағдайлар барын түсіндіріп, және оны үйретуге 12 балл қоямын, жалпы 92, және А- деген балл қоямын. Осымен сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.